Бүгін төл теңгеміздің айналымға енген күні. 31 жыл бұрын 1993 жылдың 15-ші қарашасында еліміз өз қолтаңбасын қалыптастырып, ұлттық валюта қолданысқа енді. Теңге сауда-саттық құралы болып танылған күннен бастап, елдің экономикалық тәуелсіздігіне алғашқы қадам жасалып, қаржы жүйесі тұрақтанды. Сюжет көріңіз. Елу теңге. Здесь изображен портрет Әбілқайыр ханы. Обратная сторона вот такая. Самая крупная деноминация у нас 100 тенге. 1992 жылдың 27 тамызында Ұлттық банк теңге купюрасының негізгі үлгілерін бекітті. 1993 жылы 12 қарашада Қазақстан Республикасының ұлттық валютасын енгізу туралы заңға қол қойылып, теңге 15 қарашадан бастап ел аумағында қаржы құралы болып бекітілді. 1993 жылы теңгенің алғашқы партиясы Англияның ең көне әрі әйгілі Харрисон және Олдар фабрикасында басылып, арнайы ұшақтармен елге 18 рет тасымалданған екен. Әрине, аумалы төкпелі кезеңде өз валютамызды тұрақтандыру тәуекелге толық адам болды. Сондықтан да бұл күн егемен елдің еңсесін тіктеген экономикалық дербестігіміздің алғашқы нышаны ретінде тарихта қалған сәт. Қазір теңге тек ұлттық валюта ғана емес, тәуелсіздігіміздің символы ретінде танылып отыр. Оның айналымға енуі ел экономикасының жеке дара дамуына жол ашып, Қазақстанды әлемдік нарықта тең дәрежелі қатысушыға айналдырды. Қаржы саласының мамандары, сарапшылар мен экономистер ұлттық валюта төңірегінде пікір алмасып, оның маңызын тағы да айшықтады. Экономистер теңгенің бүгінде өз миссиясын лайықты орындап отырғанын айтады. Соған қарамастан, қаржы жүйесін нығайту мен инфляцияны тұрақтандыру үшін тұрақты реформалар қажет екенін де ескертеді. Теңгеміз тумен де, белтаңбамен де қатар тұратындай өзінің бүгін таңда рөлі бар. Әрине, дей тұрғанмен тәуелсіздік алған жылдары бері, теңгеміздің 93 жылдан бері қарай айналысқа енуіне бастап санайтын болсақ, 100-ден астам біздің теңгеміз қатты құнсызданған. Осы жағдай әрине біраз азаматтардың көңіліне батуда мүмкін, неге теңгеміз құнсыздана береді деп. Дей тұрғанмен теңгенің қатты құнды болуы, құнсыз болуы, экономиканың қуатты болуына тікелей қатты кей уақыттарда байланысты емес. Ең маңызды экономикада теңгерімді сақтау. Міне осы теңгерімділікті сақтау ол дұрыс қаржылық экономикалық саясатпен жүргізіледі. Қазақстанның теңге номиналы 3 мәрте әлемнің ең үздік банкнот ретінде танылған екен. Валютамыздың алғашқы үлгісінде Әбу Насыр әл-Фараби, Абылай хан, Абай Құнанбайұлы сынды тарихи тұлғалар мен бабалардың бейнесі бедерленген. Заман ағымына сай теңге де өзгеріп келеді. Сондай-ақ Ұлттық банк монета жылына ондаған түрін шығарады. Қазақстан теңге сарайымыз өзінің коллекциялық және инвестициялық монеталармен танымал. Біздің монеталарымыз халықаралық байқауларда бір емес, бірнеше рет ең әдемі монета ретінде танылған болатын. Бүгінгі заманға келсек, әлем бір орында тұрмайды. Технологиялар дамып келе жатыр. Сондықтан Қазақстан теңге сарайы да заман талабына сай өзінің өнімдерін ілгерілеуде. Теңге үлгілерін ұлттық элементтермен бейнелеу соңғы банкноттарда кеңінен пайдаланады. Биыл сақ стилінде жасалған тағы 2000 теңге айналымға шығады. Қалған банкноттар алдағы 2 жылда енгізіледі деп жоспарлануда. Әйгерім Пернебек, Жансая Олжабек, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.